Қарағанды облысы бойынша көмірдің орташа бағасы 19000 теңгені құрайды. 54 пунктіде отын қоры күнделікті толықтырып отырады. Алдағы жылыту маусымына оны ұлғайту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 2023 жылға сәйкес коммуналдық тұрмыстық қажеттіліктерге және халқы 6 миллион тонна көмір жөнелту жоспарланып отыр. Биыл 6 ай ішінде 2 миллион тонна көмір жөнелді. Жауапты мамандар тұрғындарды ауа райының салқындағанын күтпей көмір қорын жинақтауға шақырады. Қарағанды облысында халыққа көмірді 2 шахта мен 10 қималары жеткізеді. Олардың қатарына Шұбаркөл көмір, Молодецкий және Кузнецкий деген құрылар жатады. Бұл кәсіпорындар 2024 жылы 27 миллион тонна көмір өндіру жоспарланып тұр. Өткен жылмен салыстырғанда ол 7%-ға артық. Қарағанды облысының 2024-2025 жылдарға арналған жылыту маусымында көмірдің қажеттілігі 1 миллиард 146 миллион тонна. Қазіргі таңда көмірмен қамтамасыз ету 25%-ді құрайды. Сату нүктелерінде қорларды толықтыру және кесінділерден көмірді алып кетуді ұйымдастыруды қосалғанда қыс мезгіліне белсенді дайындық жұмыстары жүргізілуде. За 7 месяцев уже отгружено порядка 2 миллионов тонн. Қарағанды қаласы бойынша Шұбаркөл көмірдің бағасы 14700 теңгені құрайды. Жалпы облыс бойынша орташа баға тоннасына 19000 теңге деп есептеліп отыр. Жалпы тұрғындарды күннің суығын күтпей көмір қорын жинақтауға шақырамыз. Қазіргі уақытта тұрғындар белсенді түрде сатып алуда. Көмір қоры күнделікті күн сайын толықтырылып отырады. Жалпы тұрғындарды көмірмен қамтамасыз ету жіті бақылауда. Жылыту маусымына дайындықты үйлестіру үшін көмір өндіруші кәсіпорындармен және Қазақстан темір жолымен тұрақты негізде кеңестер өткізілуде. Зілна Шенгерей, Жайнат Жақсыбаев, Нұржан Табрис, Сарыарқа телеарнасы.